Сын сардары Зейнолла, осындай атаумен көрнекті сыншы, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Зейнолла Серікқалиұлының 85 жыл толуына орай еске алу кеші өтті. Салтанатты шараға жергілікті ақын-жазушылар мен өлкетанушылар қатысты. Ғабдол Сланов атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасында өткен кеште сыншы өмірден естеліктер айтылып, еңбектері ел талқысына түсті. Зейнолла Серікқалиұлы 1938 жылы Құрманғазы ауданы Нұржау ауылында дүниеге келген. Еңбек жолын алғаш Пионер жұлдыз журналдарында бастады, кейіннен парламенттің бөлім меңгерушісі, баспа компанияларының бас редакторы қызметтерінде болды. Аудармашы ретінде де елге танылды, бірнеше шетелдік көрнекті жазушылардың еңбегін ана тілімізге аударды. Жалпы қазіргі кезде қазақ әдебиетіндегі сын жанрының өзі сынға шығып тұрған кезде, біздер Зейнолла Серікқалиұлы секілді шын мәніндегі кәсіби сыншыларды әдебиетшілер аңсап жүреміз. Зейнолла Серікқалиұлы Асқар Сүлейменовпен жақсы дос болған, өзінің әдебиетке келген кезде Әбу Сәрсенбаевтың «Толқында туғандар» деген шығармасын 9-шы сыныпта оқып жүргенде ақ сынап, ол туралы көлемді мақала жазған екен. Жалпы әдебиетке өзін солай үлкен екпінмен өзін мойындатып келген біздің Атыраудың ғана емес, қазақтың үлкен мақтанышы.